Баршаңызға сәлем. Пайдалы арнама қош келдіңіздер. Видеоны көрмес бұрын каналыма тіркеліп, қолдап кетсеңіздер керемет болар еді. Сіздермен мен бүгінгі тыңайтқышымды сарыағаш суының гүлдерге қандай пайдасы бар екенін бөлісе кетейін. Ендеше тыңайтқышымызды бастайық. Бұл сарыағаш суының гүлдерге пайдасы өте керемет. Минералдарға толы болғандықтан гүлдеріміздің өсу процесіне керемет әсерін тигізеді. Бұл сарыағаш суын айына 2 рет пайдалансаңыздар жеткілікті. Сіздердің гүлдеріңіздің керемет өсуін, тамырларының тез зақымдауының алдын алады. Сондықтан жасап көрсеңіздер болады. Видео ұнап жатса, лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Гүлдеріңіз ауырып қалса, сарыағаш құйсаңыз, топыраққа құнар беріп, гүлдеріңіз жақсы өсетін болады. Жаз мезгілінде күн көзі гүлдерге тікелей түссе, қурап кетпес үшін көлеңке қажет. Гүл әдемі болып өсу үшін оған құятын суды бір күн бұрын ыдысқа құйып, бөлме ішіне беті ашық күйінде қалдырасыз. Бөлме гүлдерінің түбіндегі топырақты қопсытып барып су құйсаңыз, жылдам өсуіне оңай әсерін тигізеді. Әр кезде қант салынған суды құю арқылы бөлме өсімдіктерінің түсін балғын күйінде және қуратып алмай өсіруге болады. Егер гүл түбіндегі топырағы жарылып кетсе, ағаш үгіндісінен, яғни опилкадан аз мөлшерде қосыңыз. Ендеше екінші тыңайтқышыммен бөлісе кетейін. Гүлдеріміздің жапырақтары сарғайып, өсуі тоқтап, жапырақтары кеуіп қалған жағдайда осы янтарный кислотаны қолданыңыз. 1 стакан үй жағдайында тұндырылған жылы суды алып, янтарный кислотаның 4 ұштығын езіп, суға жақсылап араластырып, гүлдерімізге аз-аздан аптасына 1 рет қолданасыздар. Видео пайдалы болса, каналыма тіркеліп кетсеңіздер керемет болар еді. Келесі видеода үй жағдайында керемет тыңайтқыштармен бөлісетін боламын. Назарларыңызға рахмет.